Шымкентте алаш арыстарына арнап композициялық мүсін қойылды. Бұл ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған. Салтанатты шараға зиялы қауым өкілдері мен қоғам қайраткерлері, тарихшылар мен жазушылар қатысты. Тәуелсіздік мерекесіне тарту етілген мүсін тарихи тұлғаларды дәріптеуге бағытталды. Мақсаты алаш арыстарының еңбектері мен қайраткерлік келбетін насихаттау, жас ұрпақтың патриоттық сезімін көтеру. Бүгін Шымкент қаласының тарихында айтулы күн болғалы тұр. Ел үшін, елдің жарқын болашағы үшін жан аямай күрескен бабаларымыздың рухы алдында ұрпақ парызы өтілуде. Жазықсыз жапа шеккен тұлғаларға арналған кешен орталық саябақта орын тепті. Биіктігі 2 метрден асатын ескерткіш ардақты алаштықтардың келбетін айшықтап тұр. Ескерткіш өте дұрыс қойылып отыр. Қаланың өте бір саябақтың халықтың көп жүретін жерінде көпшілік көреді, біледі, құрметтейді. Жастар бұл жерге келіп гүл шоқтарын қойып еске алып жатса, бұл енді үлкен бір отансүйгіштіктің белгісін көрсететін іс-шара деп есептеймін. Алаш зиялыларының еңбектерін жіті таныған жас білім мен ғылымды игеруге бет бұрады. Озық ойлы жан-жақты болып қалыптасады. Алаш көсемдерінің идеясын насихаттап жүрген жан осындай пікірде. Сондықтан бұл мүсіннің мәні ерек. Бұл кереметтілік істеліп отыр. Қазақтың ұрланған тарихын, ұрланған ардақтарын қайтарып беріп отыру болып көріп отыр, куәсі болып отырмыз оған. Өте қуаныштымыз оған. Құтты болсын бәрі қазақ еліне. Мен алғаш 2010 жылдары алаш деп айтсаң, алаш деген кім адам ба дейтінді. Қазір алашты біліп отыр, құдайға шүкір, мен осыған жеттік. Мен соған қуанып тұрмын. Тұғыры гранитпен қапталып, қоладан құйылған мүсіннің қала орталығына қойылғаны келген жұрттың оң бағасын ал. Шымкенттен Нұрсұлтан Мұхамеджан, хабар 24.